Бұл 9 жастағы Байкеннің үйренген екінші әні. Тілінің тұтықпасы бар оқушыға ән мәтінін жаттау да ырғаққа ілесу де оңайға соқпайды. Дегенмен ұстазының көмегі мен өзінің талпынысының арқасында қазір еркін ән шырқайтын болды. Бірінші келген кезде бұл балам өте қатты тұғатын. Кейін осы кісілердің арқасында биді де үйреніп атыр, өленді айтып атыр, шүкір Аллаға тақпақта жаттап атыр. Барлық ұжымдарға мен көп-көп рахмет айтам. Өнердің шипасы өте көп екенін соны байқадым. Мен музыканы жақсы көрем. Өскенде әнші оғым келеді. Ән сабағынан тәлім беретін Миржан Омаров әр баламен осылай дәріс өткізеді. Оқушылар сөздерді дұрыс айту үшін буынға бөліп жаттығады. Сонымен қатар дұрыс тыныс алу мен логаритмиканы үйренеді. Әннің ішінде өз ритмі болады ғой, ырғағы. Соған байланысты сөйлеп үйренеді, бала буынға бөліп сөйлеп. Және музыка терапия, баяу темптегі классикалық немесе өзіміздің күйлерді тыңдағанда баланың жаны жай табады. Миржан Омаров классикалық гитарада ойнау дирижер және ансамбль жетекшісі. Қазір 11 балаға дәріс береді. Олар туғаннан сөйлеуі тежелеген, құлағында мүкісі бар, аутизм және дауна дертіне шалдыққан балалар. Жаңа әнді жаттап бастаған кезде оның сөзін қарапайым тілде елестету арқылы түсіндіремін. Және әннің ырғағын, ритмикалық суретін, әуенін бөлек-бөлек талдап үйретемін. Сонда балаға түсініктірек болады деп есептеймін. Бүгінде ұжымына сыйлы шәкіртіне құрметті ұстаздың Түлкібастағы психологиялық педагогикалық кабинетінде жұмыс істеп келе жатқанына 10 жылдан асты. Адам ретінде Омаров Мержан өте талантты, кішіпейіл, жаңағы шығармашылығы мол, тәжірибесі мол адам. Балалармен қарым-қатынасы да өте керемет, балалармен тез тіл табысып кетеді. Миржан жас кезінде оркестр және ансамбль құрамында өнер көрсетуді армандаған, алайда балаларға деген мейірім оны ұстаздық еңбектің төріне оздырды. Лаура Бабас, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.